Соңғы жылдардағы алапат өрттерден кейін көп тапсырма, көп уәде берілді. Бірінші кезекте орманшылардың айлығы көтеріледі деген. Техникамен жарақтандыру бойынша да солай. Ал тапсырмалар мен уәделер қалай орындалып жатыр? Парламент мәжілісінде өткен үкімет сағатында экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев есеп берді. Сонда көрсетілген құрал-жабдықты депутат Дәулет Мұқаев түсіріп, әлеуметтік желіге сала қойған. Оны көрген өрт сөндірушілер мен орманшылар аң-таң болған. Біздерде де осындай бар екен ғой деп. Сонымен бірге президент осыдан бірнеше жыл бұрын 2 миллиард түп ағаш отырғызуға пәрмен берген еді. Сол не болып жатыр? Орман дегенде жасыл желекті орман ғана емес, шөл даланың фаунасы да есте тұруы шарт. Себебі жеріміздің 60%-ға жуығы шөл және шөлейтті. Сексеуіл деген ғажап ағаш бар. Ғалымдар бір ағашының 4 тонна құмды ұстап тұра алатынын айтады. Сексеуіл кесуге тыйым 2023 жылы желтоқсанның 31-де аяқталды. Енді не болады? Бұл да өте маңызды мәселе. Сонымен орман тоғай шулайды. Орманшылар ше? Серік Жұмабектің материалы. Былтыр елдегі орман өрттері бойынша соңғы 5 жылдағы рекордтық деңгей орнады. 2023 жылы 810 рет от тұтанып, 116.800 гектар аумақ жанып кеткен, шығын да шашып кеткен. Соңғы 2 жылдағы 2 ірі өрттен келген залалдардың сомасы 182 миллиард теңгені құраған және 100 мың гектардан астам орман жойылды. Орманды қалпына келтіруге кемі шамамен 20-30 жылдай уақыт кетеді. Ал осы іс-шараларға ірілендірілген есептеулер бойынша 51 миллиардтай теңге қажет болады. Яғни жалпы шығын шамамен 384 миллиард теңгені құрап отыр. Соңғы 10 жылда орман өртінің кесірінен 61 адам көз жұмған. Қайғылы жағдайларға қажетті техникалық құрал-жабдықтардың жетіспеуі мен тозуы себеп дейді мамандар. Бұны өткен жылы өрт болған Семей орманшылары да растап отыр. Техникалардың орташа жасы 90 жылдарға дейді. 500-ге тарта қызметкер жұмыс істейтін Батыс Қазақстан облыстық орман шаруашылығында да жағдай мәз емес. Мұндағы техникалар да тым ескі. Техникалық базасы өте төменгі деңгейде деп айтуға болады. Техникалардың басы 1983 жылға, соңы 2000 жылға дейін барады. Батыс Қазақстан облысында орманды күтіп қарауға, баптауға кемі 3 тонналық 16 трактор, 1-де 4 тонналық 8 трактор керек деген бол. Қазір бар жоғы 10 трактор ғана бар екен, оларда қараңызшы. Керек 24 трактордың 10 ғана бар, оның 5-і бұзылған. Сала мамандары өртке қарсы техникалардың қызмет ету мерзімі әрі барса 10 жылдан аспауы керек деп санайды. Ал қолданыстағы техниканың ескісі мен жаңасының ортасын алсақ, 25 жылға жуықтаған. Жауапты мекеменің мәліметінше 2023-2027 жылдар аралығында орман шаруашылығының материалдық техникалық базасын жаңарту үшін бюджеттен 68,6 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Ал мәжілісмен Еділ Жаңбыршин қажетті қаражатты бірден бөлу арқылы түрлі апаттар мен артық шығынның алдын алуға болатынын айтады. Республиканың барлық орман шаруашылықтарын материал техникалық жағынан қамтамасыз ету үшін бар болған 68 миллиард теңге қажет екен. Сараң екі түрлі деген сөз бар қазақта. Жалпы шығын қажетті сомадан 5,5 есе асып тұр. Не де болса, алдағы 3 жылда орманшыларға қажетті көлік пен құрал-жабдықтар толықтай жаңарады деп отыр жауаптылар. Келесі мәселе жалақы. Семейдегі өрттен кейін орманшылардың айлығы 100%-ға өсетіні айтылған, бірақ бұл барлық қызметкерге қатысты болмай шықты. Орман және жануарлар дүниесі қорғау жөніндегі мекеменің директорлары, директордың орынбасарлары, орман қорғау инженерлері, орман патологы, орманды молайту өсіру инженері, орман өртін сөндіру станциясының басшысы, бірақ өрт сөндірушілерге қатысы жоқ бұның. Аңтанушы, орманшылық басшылығы, орман шебері, орман инспекторы және ауылдық жерде жұмыс істейтін орман шаруашылығы мамандары деген кірген болды. Ал енді сол кезде қаза тапқан өрт сөндіру станциясының сарбаздарына бір тиындайлық қосылу туралы сөз жоқ. Трактор жүргізуші, автокөлік жүргізуші, өрт сөндіру көлігінің жүргізушісі деген мамандарға бір тиын да ақша жоқ қосылған. Сөйтсе, жалақыны екі есе өсіру деген тек 12.876 штаттық қызметкерге ғана қатысты болып шыққан. Сұрақты мұндайтын мына вспомогательный службаларда бухгалтерлар, шопырлар, трактористтер дейді. Солардың ғана жалақылары төменде болып тұр. Былтырғы орман өртінен кейін енді әлі күнге дейін ол мәселе көтеріліп жатыр. Биылғы жылы жалақы өспей отыр. Нақты ешкімге ештеңе айтылған жоқ. Биылғы жылы көтеріле ме деп бәрі үміттеніп отыр.
Экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев былтырдан бастап мемлекеттік орман күзеті қызметкерлерінің орташа жалақысы 129 мыңнан 250 мың теңгеге өскенін айтады. Бірақ бұл өңірге өз аяғымен барып қайтқан депутаттың цифрымен сәйкес келмейді. 23 жылы өрт сөндірушілер 64 359 теңге алып отыр. Трактористер 65 768 теңге, жүргізушілер жаңа өрт сөндіру машинасының өзгенің 65 768 теңге алып отыр. Міне, енді бірінші сол кезде көтеріледі де, және 1 қаңтарда екінші кезең көтерілу керек қой. Сөйтсе оларда міне жазған 131 мыңға барады, 132 мыңға барады, 132 667-ге барады деп. Үшеуін үш түрлі көрсетіп берген. Сөйтіп мен кеше үкімет сағатының алдында хабарластым Оралда өрт сөндірушілер. Жігіттер қалайсыздар? Әй, айлықтарың өсіп жатыр екен ғой, дұрыс болып қапты ғой десем, Нартай дейді, бізге 9 мың теңге осында айлыққа дейді. 9 мың теңге. Сонда 80 мың теңге жетпейтін айлық алады. Бұл не масқара? Өкінішке қарай сол жергілікті басшылар өздерінің білгендерін жасайды көп жағдайда. Неге айтпайды? Себебі жаңағындай қысым, одан кейін сол айналып келгенде жұмыстан арнайы баппен, статьямен шығарамыз деп қорқыту сәттері болады. Сондықтан жаңағындай үндемей жүре берген кейде дұрыс деп қабылдайтын азаматтарымыз өте көп. Сөйтіп, бұл сұрақтың басы әлі ашық. Ал штаттан тыс орманшылардың айлығы қашан өседі? Оның да нақты уақыты әлі белгісіз. Акциялық кәсіподақ келісім жасалды. Сол жерде ұйымда жұмыс істейтін штаттан тыс қызметкерлерге жаңағы 70%-дан 100%-ға дейін үнемделген қаражат есебінен үстемақы төленеді. Жалақының аздығынан қазір салада маман тапшылығы туындап отыр. Мысалы 2023 жылы Шығыс Қазақстан облысында 168, Қызылордада 115, Ақмола облысында 107 бос жұмыс орны тіркелген. Еңбек кезі сайтының мәліметтеріне сүйенетін болсақ, 2023 жылы орманшыларға қатысты бос жұмыс орындарының саны 924 бос жұмыс орнын құрады. Ал резюмеге келетін болсақ, олардың саны 454 резюмені құрады. Яғни сұраныспен салыстырғанда ұсыныс 2 есе төмен болып отырған қарауға болады. Орман шаруашылығы үшін елдегі 9 жоғарғы оқу орны маман даярлайды. Өткен жылы 386 түлек бітірсе, биыл 500-ден астам студент диплом алады. Орман шаруашылығы мамандығы бойынша қазіргі уақытта бізде 3 деңгей бойынша 3,5-нан астам студент білім алуда. Оның ішінде бакалавриат деңгейінде 3400-ден астам, магистратурада 25 және де 14 ғылым докторы дайындалуда. Бір қызығы, орман шаруашылығы саласы бойынша бөлінген гранттар толық игеріліп, түлектердің 74% жұмыс орналасады екен. Сонда да маман тапшы. Айналып келгенде жалпы айтайын сіздерге, біздің орман саласына неге келмейтіні, неге оқуға түспейтіні, себебі жалақы аз. Сол себептен мен сіздерге қосыламын, әрине екі емес үш есе қосса да мен нұр үстіне нұр. Орманшыларға арналған киімнің сапасына қатысты сын да жиі айтылады. Басты себеп тендер арқылы тігілетіндігінде. Сол үшін орман қорық ұлттық парк басшылары тігін фабрикасынан киімнің матасын, сапасын тексеріп, тікелей сатып алған жөн деп санайды. Тіпті министрдің өзі мемлекеттік сатып алудың қисынсыз тұстары жұмыста айтарлықтай кешеуілдетіп отырғанын айтады. Биылғы жылға осы мына әдейі арнайы өрткірін алған киім кешек алуға біз есептедік, мына бүкіл орман саласына 4405 дана керектігі белгіленді. Соған байланысты 918 миллион ақша бөлінді. Соған біз бүгінгі алғанымыз бар жоғы 2000, себебі мынау конкурстардың әлгі көптеген қиыншылығына байланысты болады, одан біреу сотқа береді. Сөйте-сөйте біз 515 миллионды ғана игердік те қалғанын қайтарып бердік. Ал арнайы киімді қанша жылда ауыстырып отыру керек деген сұраққа бірізді жауап ала алмадық. Министрлік өкілі мен сала қызметкерлері түрліше жауап береді. 2012 жылғы ауыл шаруашылық министрлігімен бекітілген бұйрыққа сәйкес олардың 2 жылдан 7 жылға дейін жаңа пайдалану мерзімі бекітілген. Негізі 3 жылда бір ауысу керек. Жазғы киімдердің 2 жыл, қысқы киімдер 3-5 жылдың арасында ауыстырылып тұру керек. Орманшылардың тұрғын үй төлемдеріне қатысты мәселені көтеріп жүргеніне де талай жыл болды. Бірақ бұл бүгін ертең іске аспайтын сияқты. Апта басында депутаттық сауал жолдаған Дәулет Мұқаевқа министрдің берген жауабынан осыны аңғардық. Былтырдан бастап айтылған жалақы, техника, киім және тұрғын үй төлеміне қатысты 8 айдағы қорытынды осы. Ал ендігі кезекте тағы бір маңызды мәселе бар. Естеріңізде болса, мемлекет басшысы 2025 жылға дейін 2 миллиард түп ағаш отырғызу керек деп тапсырма берген. Бұл бойынша министр әр жыл сайын 85 мың гектар аумаққа 365 бүтін оннан 5 миллион түп ағаш отырғызылады деген еді. Арада 4 жыл өтті. Жоспар орындалар емес. Қазірге дейін тек 725 миллионнан астам
көшет отырғызылған. Сол тапсырмаға сәйкес Батыс Қазақстан облысында 1144 гектарға орман отырғызу керек деген тапсырма бар. Енді орманшылардан сұрасам, сол 1144 гектардың 192 гектары жері орман отырғызуға мүлдем жарамсыз екен. Депутаттар өртенген орманның орнын жабатын бұл бастама аяқсыз қалама деп қорқады. Тіпті сапалы ағаш көшеті жетпегендіктен Қатардағы қарағашты егуге мәжбүр өңірлер де бар көрінеді. Елімізде 13.7 миллион гектар орманды алқап бар. Бұл ел аумағының 5% ғана. Синоптиктер алдағы жаздың жылдағыдан да ыстық болатынын айтып дабыл қағып отыр. Егер төтенше жағдайдың алдын алу демес, бұрынғыдай тек өрт сөндірумен ғана айналса берсек, орманнан айырылуымыз мүмкін. 100 жылға жетпейтін уақыт бұрын жерімізді жолбарыс мекендегенін ескерсек, жоғалту деген бізге түк емес. Сержұмабек Айдос Тұрғынов, апта.